Брюссельдің орталық темір жол вокзалында тұрған жол сандық күдік туғызып, ондағы адамдардың бәрі қауіпсіз аумаққа шығарылды. Полиция өкілінің айтуынша, есіз затты алғаш байқаған тәртіп сақшысы бірден дабыл қаққан. Бірақ күдікті жол сандық қауіпті болмай шықты. Айта кетейік, бұған дейін Бельгия полициясы шаһарда ланкестікке қарсы операция жүргізіп, 12 адамды тұтқындаған еді. Кейін олардың 9-ы босатылып, 3-і қамауға алынды. Әзірге күдік туғызғандардың ланкестік ұйымдарға қатысы бар не жоқ екені жайында нақты ақпарат жарияланбады.